Жуырда Шіркейлі каналы үстінен салынған жаңа көпір пайдалануға берілген болатын. Осылайша облыс орталығына жақын орналасқан күре жол бойындағы елді мекендерге қатынас едәуір қысқарды. Енді Батыс Европа Батыс Қытай автотрассасы мен жанасатын тұсқа көлік айырлығын салу жобасы қолға алынып отыр. Бүгін аймақ басшысы Гүлшара Әбдіқалықова мен Бизнес А холдинг компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы Александр Белович маңызды бастаманың іргетасын қалады. Көлік айрығы ең әуелі қауіпсіздік ережелерін жіті сақтауға бағытталған жаңа көпір жол қатынасын біршама қысқартқанымен кедергілерін тигізуі мүмкін еді. Сондықтан халықаралық автобан бойында қатерге бас тікпей осы бастаманы жүзеге асыру көзделіп отыр. Жоба құны 4,5 миллиард теңге. Жауапты жұмысты осы салада кәсіби бағдарланған Business Construction жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізеді. Құрылыс жұмыстары 2022 жылы аяқталады деп жоспарлануда. Аймақ басшысы Гүлшара Әбдіқалықова мен аталмыш компанияның төрағасы Александр Белович көлік айрығының іргетасын қалап, құрылыс жұмысына сәттілік тіледі. Мы никоим образом не затронем существующую дорогу, наоборот. Қолданыстағы жолға еш әсерін тигізбей, керісінше жол айрықтың салынуы апаттық жағдайлардың алдын алуға септігін тигізбек. Яғни сол жағалауға баратын және келетін көліктер халықаралық дәліздегі көлік нөпірін туғызбайды. 16 айға созылатын құрылыс жұмыстарына 160-қа жуық адамды тартуды көздеп отырмыз. Қазіргі уақытта 30-дан астам жұмысшы жұмылдырылды. Құрылысқа қажетті материалдардың барлығы Қазақстанда өндірілген тауарлар. Көрші Ресей тек темір тірегіштерді алдырамыз. Биылғы жылдың 21-ші жылға республикалық бюджеттен қазір 500 миллион теңге қаржы бөлініп тұр. Алдымыздағы қаржылық есепті бойынша тағы да 1,5 миллиард теңге қаржы республикалық бюджеттен аламыз деген ойдамыз. Сонда биыл 2021-ші жылы 2 миллиард теңгенің үстінде қаржы бұл құрылысқа салынады. Негізі бұл құрылыстың ұзақтығы 16 ай мерзімінде біту керек. 2022 жылы халықтың игілігіне тапсырамыз деп отырмыз.